Кенесары Қасымұлы қазақ хандығының соңғы ханы. Ұлт азаттық көтерілістің әйгілі басшысы. Ол өзінің тегі жағынан төре тұқымынан. Бабасы қазақтың атақты ханы Абылай. Арғаталары Шыңғыс ханның жошы деген үлкен баласынан тарайды. Абылайдың әйелі Қалмақтың Хочу деген Ноянның қызы. Топыштан Қасым Султан туады. Кенесары осы Қасым Султанның баласы. Кенесары Қасымұлының мына 19-шы ғасырдағы оның билік еткен кезеңі қазақ тарихындағы өте күрделі кезең. Яғни батыстағы Ресей империясы өзінің отаршылық саясатының кең қанат алған кезінде бегі өмірі соған сәйкес келді. Ол атасы Абылайдың әкесі Қасымның кезіндегідей қазақ хандығын бір тұтас орталықтаған мемлекет етуге тырысты. 1822 жылы Ресей үкіметі кіші жүз бен орта жүздегі хандық билікті жойып, аға Султан мен Султандар әкімдер билігін енгізеді. Сөйтіп Ресей үкіметі қазақ елінің ішкі тірлігіне тікелей араласып, өз үстемдіктерін жүргізе бастайды. Осыған қарсы шыққан Кенесары хандық басқару жүйесін қалпына келтіруге күш салады. Ол өз ойын Ресейдің жергілікті әкімшілігіне, сонымен қатар патшаның тікелей өзіне де жеткізеді. Бірақ патша үкіметі Кенесарының талаптарын орындаудан бас тартады. Сондықтан да ол өз мақсатын күшпен жүзеге асыруға кіріседі. Саясатын Ресей империясы қолдаған жоқ. Сондықтан да бұл қанға қазақ баласын бөліп алда билей бер дейді. Бұл Абылай ұрпақтарынан тараған ұрпақтарды өзін Ресейді қолдағандарға басынан сипай отырып, шеншекпен беріп, оларға қазақ даласынан ішкі округтер ашып беріп, соның басшысы етті. Кенесары Қасым оған көнген жоқ. Бірден қолына қару алып, қазақ ұлтының тәуелсіздігін қорғауға күш салды. Міне басқа қандар мен жалпы 19-шы ғасырдағы қазақ ұлт азаттық қозғалыстарының ішіндегі Кенесарының ерекшеленетін бір несі тұтас Ресейге де Қытайға да бодан болмауды алдыға мақсат етті. 1847 жылы Кенесарының басын қырғыз манабы Жантай Қарабеков алған деген дерек бар. Ал бүгінгі ғалымдардың айтуынша, қазақ ханының қырғыздар қолына түсіп, қаза табуына сол кездегі ру басылары Сыпатай мен Рүстем Сұлтан себепші болған деседі. Ал Жантай Кенесарыны өлтіргеннен кейін, әлгі екі қазақ батырының кеңесімен Кенесарының басын орыстарға сыйға тартқан көрінеді. Алғашында орыстар оны кунсткамерада немесе Эрмитажда сақтапты. Алайда бүгінде отандық ғалымдар бұл мұражайларда Кенесарының басының жоқ екендігін айтып отыр. Ендеше Кенесары ханның басы қайда және ол кімге керек болды? Даудың басы әлі күнге дейін шешілмей жұмбақ күйінде қала бермек.